Ұлы даланың жеті қыры атты ауқымды жоба ұлттың рухани мұрасы мен мәдениетін жаңаша бағамдауға, заман талабына сай өркендей түсуіне жол ашады. Мақалада көтерілген ұлт тарихы мен мәдениетіне қатысты тың ойлар қазақстандықтарға жігер беріп, жаңа ізденістерге бастайды. Жеті қыры бағдарламасының аясындағы рухани жаңғыруды нақыштай отырып, осы қазынашоу би ансамблін құрдым. Би ансамбльде қазақша биіміз, қазақша әніміз және қазақи салт-дәстүрімізді нақыштап өрбітіп жатырмыз. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев аталған мақалада мәдениетіміздің тамыры тереңнен бастау алатынын және Орталық Азияның барлық кеңістігінде жалпы әлемде жүйелі түрде зерттеліп, алға жылжуы тиіс екенін атап өтті. Тұңғыш президентіміз рухани жаңғыруды және ұлы даланың жеті қыры атты бағдарламасын ашқан болатын. Осы президентіміздің арқасында көптеген жастар осы жаңа қазақи болмысқа, қазақи салт-дәстүрге, бұрынғы салт-дәстүрге көп көңіл бөліп, қызығушылықпен қарап жаңағындай жұмыстар жасап жатыр қазіргі уақытта көп жастар. Өз елінің шығу тарихы мен салт-дәстүріне деген құрмет ұлттық тәрбиенің негізіне айналған. Тарихын білген халықтың болашағы да айқын болмақ. Тұңғыш президент аталған жеті бастама әрбір азаматтың бойында отансүйгіштік, ұлтжандылық қасиеттерді оятып, берік негіз құруға септігін тигізеріне сенімді. Бауса Жақсыбай, Зарина Дүсекеева, Павел Соловьев, Алмас Садвакасов, Көкше ақпарат.